Құрметті көрермен, эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Шымкент қаласы номер 17 жастар театрының әртістері Әсет Серікбай және Аякөз Тасболат. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Осы жастар театры қазіргі таңда жастардың арасында жақсы танымалдылыққа ие болып келеді. Бұл театрдың құрылу тарихы қандай, кім құрды, сол жағынан бір сыпыра айтып бере аласыздар ма? Театр құрылу тарихы қазір 6-шы жылға кетіп жатыр. 2018 жылы Шайын театр бар, академиялық. Сол театрдың жанынан театр студиясы құрылған кішігірім болып. Сол кезде біздің алдымыздағы толқын 1-2 курстардан алынған. Сонымен біз өсіп келе жатырық, театр да өсіп келе жатыр. 2021 жылы театр болып бөлініп шығып, өзін жұмысын бастаған. 2019 жылы бірінші тырнақ алды қойылым болды ғой, сонда иә. Демек, өздеріңіз студенттік кезден құрылған, сол бір достар арасында құрылған дүние болып тұр ғой, иә. Әлі замандастар арасында сол 2099-2001 жылғы өзіміз қатар жастардың арасында. Соған сәйкес қойылымдарда жастарға ыңғайланып жасалған, иә, сіздерде? Иә. Иә, иә. Бізде ең алғаш Ырымшық құмар тышқандар қойылымы қойылған. Сол кезде 17 театры бөлек, Шанинен бөлек шығып, өзі жекеменшік театр болып жұмыс істеген. Ең алғаш сол қойылымдар қойған. Одан кейін келесімен қойылымдар жалғасып кете берген. Жетімдер қойылымы, одан кейін Елімай қойылымдары, және кешегі Махаббат по казахски қойылымдары. Алғашқы ұстаз қойылымдарымен жалғасып өсіп келе жатырмыз. Иә, сіздердің көрсек қойылымдар негізі музыкалық және де комедиялық бағытқа көбірек мән берілген екен, иә? Иә. Рухани құндылықтарға, өзіміз сол жастарға қойылым жастарға арналмаған, бірақ тарихи болса да, бұрынғы заманауи болса да, қойылымдарды жастарға ақшамдап, жастардың толқынына қалай көрсетсек деген, иә. Тарихи қойылым болса да жастарға ыңғайлап сондай форматта би әнімен көңілді сондай. Демек, жастар не түсінсе, соны сол бағытта жеткізу ғой, театрға тарту жалпы, иә, мәдениетке тарту деген сияқты. Енді қазір биылғы жылы жастар арасында танымалдыққа ие болып жатқан қойылым Махаббат по казахски, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, иә, бұл қалай пайда болды, Қызыл алма қойылымының енді жаңа форматы қалай жасалды, қалай қабылдап жатыр, өздеріңіз айтып бере аласыз ба? Бізде Махаббат по казахски қойылымы бізде енді комедия жанрынан бірінші рет болды. Өзімізге қиын болды негізінде. Қатты қобалжыды, қалай шығады екен, қалай қабылдайды екен. Негізі көбінесе қойылымдарымыз сондай жылайтын, тарихи қойылымдар. Сөйтіп осы негізі бұл өзбек шығармаларын әдебиетінен алынған. Сосын біз оны кәдімгі қазір жаңа сіз айтқандай жастардың талабына сай қылып өзгертейік деп барлығымыз жиналып, талқыланып, өзіміз осы жастарға сай өзгертіп қойдық. Махаббат по казахски деген пьеса жоқ. Режиссерді шақырдық, сол Қызыл алманы қойған режиссерді шақырдық. Сонымен бірге отырып, осы Қызыл алма оқиғасы енді аңыз әңгіме ғой. Осы нәрсе 21-ші ғасырда болса, қазір Шымкентте болып жатса, қалай болуы мүмкін еді деген сияқты нәрсемен біздің өзіміздің актерлар, актрисалар, режиссерлермен бір апта сондай уақыт көлемінде әркім өзінің кейіпкерінің мен осы болсам қалай болар едім деген сияқты заманауға ауыстырып сондай жазып шыққан. Иә, енді ол жерде қыздың рөлі енді кішкене ауырлау, иә, бірінші кішкене естірсе емес қылса өзін көрсетеді деген сияқты. Оған қалай үйрендіңіздер, қалай болды? Иә, қыздың рөлі сақау, кекеш, жаңағы мүгедек, көзі көрмейтін деп айтылады ғой. Негізі ол қыз мүлдем терісінше, ол қыз үйінде тәрбие көрген, жақсы анасының айтқанымен және де салт-дәстүрді ұстанатын тәрбиелі қыз болады. Ол мақсаты жаңағы өзінің болашақ жарын, күйеуін таңдайтын кездегі тәжірибеден өткізеді. Сынақ жасап жатыр ғой, иә. Сынайды, сол Абзал деген баланы. Соның арқасында жаңағы сынап сондай бір Абзал деген бала сондай көзі көрмесе де мүгедек болса да алам екен деп сыналып айтады.
Енді ондай сәттерде енді қойылым барысында түрлі қызықтар болып жатады ғой. Сондай кештеніп сөйлей алмай қалған кездер деген сияқты бола ма сондай сәттер? Иә. Негізі өте қиын болды қыздың рөлі. Ондай көп болды. Басында көп талқыладық, сосын кейін мизансценаға шығып солай ойнадық. Жаңағы бізге комедия жанры өте қиын болды, бірақ халық жақсы қабылдады, жақсы көрді. Премьера бізде 19-шы және 20-шы қараша күндері болды. Қаңтар күндері, иә, қаңтар күндері қойдық соны. Түсінікті. Ал сонымен қатар, қазіргі таңда алғашқы ұстаз қойылымы, иә? Жүріп жатыр. Бұл қойылым жайында айтып өтсеңіз, қалай басталды, қалай құрып жатсыздар, жастардың көзқарасы қандай бұл қойылымға? Бізге сәл басынан айта кетсек, 2023 жыл өте жақсы басталды. Елімай деген қойылыммен басталды. Содан кейін шарықтаушы егі алғашқы ұстаз болды. Қалай айтсақ болады, Қазақстанда қателеспесек алғаш рет қойылған жанр саунд драма деген қойылым бастан аяқ тірі музыкамен сүйемелденеді, тірі әндермен. Кішігірім ансамбль, виолончель бар, клавиш бар, ұрмал аспап, кахон бар, гитара бар, сүйемелденеді. Сосын Шыңғыс Айтматов деген қырғыз жазушысының шығармасы. Ол жерде әр қойылымның өзінің қызықтары бар. Мысалы Елімай бастан аяқ музыкалық болса, алғашқы ұстазда комедияның шет жағасы басталды бізде, өте қиын болып. Сосын басты кейіпкер Алтынайдың бастан аяқ қойылымда сөйлемейді. Сол жағымен ерекше қойылым. Ол ишарамен түсіндіреді ғой бәрін, иә? Мұқау болады. Солай өзін жеткізеді. Және біз үшін ең жемісті қойылым болды. Сіздерді жарыққа шығарды ғой, иә? Алматы қаласында 30 театрдың арасында өткен фестивальда жастардың арасында үздік режиссура атағын жеңіп алды. Үздік қойылым, үздік 8 қойылымның қатарына кірді жалпы. Қазақстан бойынша. Yeah, Алматы қаласында өткен фестивальдердің арасында. Демек, ол кезде енді алға шығып жатсыздар, толғаныста енді керемет болған шығар, толғанып, енді қобалжып деген сияқты. Иә. Yeah, бізді Алматыға алып барып, үлкен сахнаға шығарып, біз телевизордан немесе сахнадан өзіміз билетін сатып алып барып жүрген театрлармен бірге бір сахнада өнер көрсету біз үшін, театр үшін жалпы жеңіс десек те болатын шығар. Сосын ол айтпасақ болмайтын шығар. Бізге көмекке келген өздерінің барынша қолдаған, бізді, иә, бізді неге өнерге бағалып қолдап өздерінің тәжірибелерімен бөліскен Шағуан Үмбетқалиев және Олан Болатбек деген ағаларымыз бар. Алматыда Мүсірепов театрында актерлары Қазақстанға еңбек сіңіріп жатқан қазіргі таңда барлық жерде барлық театрларға көмектесіп солай. Сол кісілер Шағуан Үмбетқалиев бізде режиссер болды. Сосын Олан Болатбек аға инсценировка жасады. Текстерін бірге реттеп. Демек, әр қойылымда сіздер әртүрлі режиссермен жұмыс жасайсыздар, иә? Қиын емес пе сізге? Мысалы, бір режиссер басқа нәрсе талап етуі мүмкін, басқа режиссер басқа нәрсе талап етуі мүмкін деген сияқты. Біреуіне үйрене алмай жатқанда екіншісі келеді деген сияқты, иә? Әлде бұл да тәжірибе ма сіздер үшін? Тәжірибе. Әрқайсысы әртүрлі. Режиссердің мінезі, бізге қарай талабы. Бірақ барлығында бір болатын бір нәрсе бар, ол бізді жақсы болсын, өссін, өмсін деген ниетпен жасалатын нәрсе. Өздерінің стильдері бар жалпы айналысатын. Иә, осы сәтте сіз өзіңіздің гитараңыз алып келген екенсіз, бізге қонақ кәде сыйласаңыз. Алғашқы ұстаз қойылымында финалында орындалатын ән бар, қырғыздың әні. Сол спектакль біткен сайын кім айтады, осы әнді осықандай ән, осықандай ән деген сол әнді айтып берейін. Бұл әннің аты Зарыққанда. Ажарың арбалып
Дидарыңа зарланып, мұңқаны бұрырдадым, бұл-бұл құшқан айланып, қиын осылған қылығын, қызғалдақтай бұралып, күн кешке созымы бұн көк-көк болып, үн салып, үн салып, үн салып, үн салып. Айыбы жоқ жарылған, ажайып күргіміңі, ашығып ырырдадым, асыл кечім өзіңі, үш бес болып жанасын, үрт самал жүрегімде, өзің ғана болсын дейм, өмірлешім өмірде, өмірде о, өмірде о, өмірде. Мен сұлудың ішінде бір өзіңді қалаймын, тұтқыны болдым еркем, туш алған бұл жағдайдың. Бір өзіңді ойлаймын, бір өзіңді қалаймын, тағдырға башым дейіп, тарттым сенде ұбайым. Ұбайым, ей, ұбайым, о, ұбайым. Қараның азар болып, қайғырсам қубансам да, мен жалғыз өзіңді аңсайын, келсем де құшағыма, сағынтасың күн сайын, сарғайтып сарсана да, арманға тұмшық тұрбай, алғаным болды жанымда, жанымда, ей, жанымда, о, жанымда, жанымда, ей, жанымда, о, жанымда, жанымда, ей, жанымда, о, жанымда. Керемет. Енді бұл қырғыз тілінде сізге қиын болған жоқ па? Қырғыз тілінде үйрену деген сияқты. Қырғыз тілінде үйренуге бұрыннан жақсы көрем қырғыздың әндерін. Сосын бұл әндерде оңай болу себебі Шағуанаға өзімен бірге алып келді. Осы әндер бар, орындайсың ба деп. Басында қазақша аударып берейік, немесе аударып алыңдар, ақындарға атсалысын деген нәрселер айтылды. Сосын ән ұнағаннан кейін қырғыз әндерін баяғыдан жақсы көріп тыңдайтын болғаннан кейін осы басында дайындықтарда осыны орындай берейік, орындай берейік деп келдік. Сосын осымен шығып кетті сахнаға. Өз тілінде ерекше естіледі деген ой болды ғой, иә? Қырғыздың қойылым екенін білініп тұрсын деген сияқты. Басынан бастап қойылым басталғанда қырғыздың музыкасымен басталады, арасында қырғызша ән айтылады. Сосын соңында осы финалда осы әнмен. Қызық болса, сіздерге 17 Нижний Правил театр деген парақшамызда бізде арнайы SMM маманы айналысады, барлық жаңалықтармен бөлісіп отырады. Иә, біз театрдың атрибуттарын көріп тұрамыз, бірақ театр қайда орналасқан, қай жерге бара аламыз, қайдан билет ала аламыз, сол жағын кішігірім өздеріңіз айтып өтсеңіздер. Ол жағында сол жаңа инста парақшамыздан көре аласыздар. Бізде қазір арендадамыз, Кристал Корней деген Қазыбек би 57 деген адресте, сол жерге келсеңіздер таба аласыздар. Кішігірім камерный театр дейді ғой, 40-50 адамдық сахнасы бар, кішігірім өзімізге ыңғайлы. Сол жерде бір отбасы сияқты, кәдімгідей үйім сияқты, студенттер жиналып бәрі сол жерде жұмыс жүреді, сол жерде репетиция болады. Сол жерде сол сахнаға арналған кішігірім қойылымдар бар, жетімдер анамыздың туған күні деген сияқты. Аха, түсінікті. Бізге берілген уақыт өз мәресіне таяп қалыпты. Осы тұста біздің көрерменге айтар өздеріңіздің ыстық ықыластарыңыз, лебіздеріңіз болса, мархабат. Күндеріңіз сәтті өтсін, театрға келіп тұрыңыздар. 17 театры сіздерді асыға күтеді. Әйе, өзге қосылам. Рахмет келгендеріңізге, өздеріңіздің қызықты сәттеріңізді, театр жайында мәліметтеріңізді бөліскендеріңізге шығармашылық шабыт тілейміз. Біздерге сыйлар жаңалықтарыңыз көп болсын.